Ол январдан беріп тұрады. Сол мәселе бойынша жауап алуын отыр ол кісі. Жоқ, жауап алдық. Бірақ не өтірік жауап білің. Жауап берді, ешқандай шара. USB-носитель отключен. USB-носитель подключен. Воспроизведение. Конструкторлық әзірлеуді жүргізуге немесе көтермелеуге, олардың болуы мен пайдалануына ықпал етуге, сондай-ақ стандарттар мен басшылық жасау кезінде әмбебап дизайн идеясын ілгерілтуге бағдар бар. Зерттеу және конструкторлық әзірлеулерді жүргізуге немесе көтермелеуге, сондай-ақ ақпараттық коммуникация технологиялар, құрылықты жеңілдететін құралдарды, бөліктерге жарамды құрылғылар мен ассистивтік технологияларды қоса алғанда, арзан технологияларға басымдылық бере отырып, жаңа технологиялардың болуы мен пайдалануына ықпал етуге міндетті. Бөліктерге құрылықты жеңілдететін құралдар, құрылғылар мен ассистивтік технологиялар, оның ішінде жаңа технологиялар, сондай-ақ көмектің басқа да нысандары, қосалқы қызметтер мен объектілер туралы қолжетімді ақпарат беруге міндетті. Осыған байланысты мүмкіндігі шектеулі жандар үшін, оның ішінде мен де көру қабілеті шектеулі адамдардың бірі ретінде қолжетімді ортаны үшін тиісті жағдай жасау өте маңызды. Атырау облысында барлық объектілер бойынша тактилді тақтайшалар, бағдаршамдарда дыбыстық сигналдар, қоғамдық көлік бағытын қадағалау жөнінде бағдарламаның дыбысталуы, жаяу жүргіншілердегі дыбыстық маяктар, ақпаратты еркін алу құқығы туралы Қазақстан Республикасы Конституциясы 20 бабының 1-ші тармағына, мемлекеттік қызмет туралы Қазақстан Республикасы заңына және тағы басқа сәйкес баяндалған негізде аялдамалар тиісті емес пе? Жоғарыдағы заңдарға президентіміздің қаулысында үкіметтің қабылдаған ұлттық жоспарына, халықаралық заңнамаларға, Қазақстан ратификациясы қабылдаған заңдарын сүйене отыра, мен неге мүмкіндігі шектеулі Қазақстан Республикасы азаматы ретінде қолжетімді ортаға қол жеткізе алмай жүрмін. Біздің мемлекетіміздің заңы бойынша әр адам заңның алдында тең емес пе? Мен де сол азаматтардың бірімін ғой. Бүгінгі таңда неге мен өзім емін-еркін қалада жүре алмаймын? Біріншіден, жаңа жолдар салынса да қолжетімді орта неге қарастырылмаған? Неге біз сол жолдарды өзіміз емін-еркін жүре алмаймыз? Екіншіден, қоғамдық көлікті басқаратын бағдарламаның болғанымен неге біз өзіміз емін-еркін ешкім көмегінсіз үйде отырып бақылай алмаймыз? Қоғамдық көліктерде аялдамалардың атын айтатын құрылғы қолданылса да, кейбіреулерінде қаласа қосады, қаласа қоспайды. Кейбіреулерінде мүлдем жоқ. Не үшін? Егер де олардың өзінің жұмысын атқармаса, неге мемлекет оған ақша шығарып оны салғызды? Төртіншіден, бағдаршамдарды біздерге бейімделіп жасалмаған. Осы күнге дейін сол бағдаршамдарды өту үшін неге біз біреудің көмегіне жүгінуіміз керек? Жаяу жүргіншілерге де дәл сондай жағдай. Толықтырып кеткенде біздің қалада өзімізге емін-еркін жүру мүмкін емес. Әлде менің көтеріп жатқан әлеуметтік мәселелер заңға қарама-қайшы болатын болса, маған түсіндіру жұмыстарын толығымен жүргізіп, тиісті жауап берулеріңізді сұраймын. Біздің сөзімізді сөйлейтін депутаттарымыз неге үнсіз отыр? Неге мемлекеттік қызметкерлер президентіміздің тапсырмаларына және заңдарға немқұрайлылық танытып отыр? Последний файл. Воспроизведение карты завершено. Стоп. Режим говорящие книги. Режим плеер. USB-носитель. Файл. 1. Знак минус. 2. 0. Воспроизведение. Уважаемые государственные служащие, ответственные за социальную сферу. Как вам известно, в Республике Казахстан введен национальный план по обеспечению прав и улучшению качества жизни лиц с инвалидностью в Республике Казахстан до 2025 года, утвержденным постановлением правительства Республики Казахстан от
28 мая 2019 года приказом 326 далее национальный план. Целями национального плана является реализация принятия Республики Казахстан обязательств в связи с ратификацией Конвенции о правах инвалидов, далее Конвенция, и формирование инклюзивного общества через создание благоприятной среды для всех уязвимых групп в рамках социальной модернизации Казахстана до 2030 года. В соответствии со статьей 1 Конвенции, цель настоящей Конвенции заключается в поощрении, защите и обеспечении полного и равного осуществления всеми инвалидами всех прав человека и основных свобод, а также в поощрении уважения присущего им достоинства. Кроме того, согласно пункту 1 Этического кодекса государственных служащих Республики Казахстан, утвержденным указом президента Республики Казахстан от 29 декабря 2015 года номером 153, государственная служба Республики Казахстан играет особую роль в жизни общества. Она заключается в обеспечении жизнедеятельности общества и удовлетворении общественных интересов наилучшим и эффективным способом. Государственные служащие в своей деятельности должны быть приверженцы государственной политики и последовательно проводить ее в жизнь. Стремиться сохранять и укреплять доверие общества к государственной службе, государству и его институтам. Общество рассчитывает, что государственные служащие выполняют свои обязанности и функции компетентно и эффективно в соответствии с законами со всей добросовестностью. В соответствии со статьей 1 Конвенции, цель настоящей Конвенции заключается в поощрении, защите и обеспечении полного и равного осуществления всеми инвалидами всех прав человека и основных свобод, а также поощрение уважения присущего им достоинства. Согласно статье 4 Конвенции, государственные участники обязуются обеспечивать и поощрять полную реализацию всех прав человека и основных свобод всем инвалидам, без какой-либо дискриминации по признаку инвалидности. С этой целью государства, участники обязуются: а. Принимать все надлежащие законодательные, административные и иные меры для осуществления прав, признаваемых настоящей Конвенцией. Учитывать во всех стратегиях и программах защиту и поощрение права человека-инвалида. Принимать все надлежащие меры для устранения дискриминации по признаку инвалидности со стороны любого лица, организации или частного предприятия. Проводить и поощрять исследовательскую и конструкторскую разработку товаров, услуг, оборудования и объектов универсального дизайна, определяемого со статьей 2 настоящей Конвенции, чья подгонка под конкретные нужды инвалида требовала как можно меньше адаптации и минимальных затрат, способствовать их наличию и использованию, а также продвигать идею универсального дизайна при выработке стандартов и руководящих ориентиров. Проводить и поощрять исследовательскую конструктивную разработку, а также способствовать наличию и использованию новых технологий, включая информационно-коммуникационные технологии, средств, облегчающих мобильность, устройства и ассистивных технологий, подходящих для инвалидов, с удалением первоочередного внимания к недорогим технологиям. Предоставить инвалидам доступную информацию о средствах, облегчающих мобильность, устройствах и ассистивных технологиях, в том числе новых технологиях, а также других формах помощи, вспомогательных услугах и объектах. В этой связи особо важно создание соответствующих условий для доступной среды для людей с ограниченными возможностями, в том числе и я, как один из людей с ограниченными возможностями по зрению. На основании изложенного в соответствии с пунктом 1 статьей 20 Конституции Республики Казахстан, Закона Республики Казахстан о государственной службе и так далее, о моем праве свободного получать информацию по всем объектам в Атырауской области, тактильные плитки, звуковые сигналы на светофорах, озвучиваемые программы по отслеживанию маршрута общественного транспорта, звуковые маяки на пешеходах, оснащенные остановки с соответствующими условиями и другие.
На основании вышеперечисленных законов, постановлению нашего президента, принято правительство национального плана, международных нормативных актов и ратифицированных Казахстаном законов. Почему я, как гражданин Республики Казахстан, с ограниченными возможностями не могу добиться доступа к доступной среде? Разве по закону нашего государства все люди не равны перед законом? Я ведь такой же гражданин, как и все остальные. Почему я в наше время не могу свободно передвигаться по городу? Почему, несмотря на строительство новых дорог, не учитывается доступная среда? Почему мы не можем свободно передвигаться по этим дорогам? Несмотря на существующие программы отслеживания движения общественного транспорта, почему мы не можем самостоятельно, без посторонней помощи, отслеживать его движение, находясь дома? На общественном транспорте предусмотрено устройство для объявления остановок, но на практике они не всегда работают. Где-то их выключают по желанию, а где-то они вообще отсутствуют. Если эти устройства не выполняют свои функции, зачем государство выделило средства на их установку? Светофоры не адаптированы для людей с ограниченными возможностями. Почему до сих пор, чтобы перейти дорогу, нам приходится прибегать к чьей-то помощи? Такая же ситуация на пешеходных переходах. Более того, в нашем городе практически невозможно свободно передвигаться людям с ограниченными возможностями по зрению. Если поднимаемые мной социальные вопросы противоречат закону, прошу полностью разъяснить это и дать соответствующий ответ. Почему депутаты, которые должны предоставлять наши интересы, молчат? Почему государственные служащие равнодушно относятся к поручению нашего президента и законам? Құрметті әлеуметтік салаға жауап беретін мемлекеттік қызметкерлер, өздеріңіз білетіндей, Қазақстан Республикасы үкіметінің 2019 жылғы 28 мамыр нөмірі 326 қаулысымен бекітілген Қазақстан Республикасында мүгедек адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және өмір сүру саласын жақсарту жөніндегі 2025 жылға дейінгі ұлттық жоспар, одан әрі ұлттық жоспар енгізілді. Ұлттық жоспардың мақсаты мүгедектердің құқықтары туралы конвенцияны, одан әрі конвенция ратификациялауға байланысты Қазақстан Республикасы қабылдаған міндеттемелерді іске асыру және 2030 жылға дейін Қазақстанды әлеуметтік жаңғырту шеңберінде барлық осал топтар үшін қолайлы орта құру арқылы инклюзивті қоғам қалыптастыру болып табылады. Конвенцияның бірінші бабына сәйкес, осы конвенцияның мақсаты барлық мүгедектердің адам құқықтары мен негізгі бостандықтарының толық және тең жүзеге асыруларын көтермелеу, қорғау және қамтамасыз ету. Сондай-ақ оларға тән қадір-қасиетті құрметтеуді көтермелеу болып табылады. Бұдан басқа Қазақстан Республикасы президентінің 29 желтоқсан 2015 жылғы нөмірі 153 жарлығымен бекітілген Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметкерлерінің әдеп кодексінің бірінші тармағына сәйкес Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметі қоғам өмірінде ерекше рөл атқарады. Ол қоғамның тыныс-тіршілігін қамтамасыз етуден және қоғамдық мүдделерді ең жақсы және тиімді түрде қанағаттандырудан тұрады. Мемлекеттік қызметшілер өз қызметінде мемлекеттік саясатты ұстануға және оны дәйекті түрде жүзеге асыруға, қоғамның мемлекеттік қызметке, мемлекетке және оның институттарына деген сенімін сақтауға және нығайтуға ұмтылуы тиіс. Қоғам мемлекеттік қызметшілер өз міндеттері мен функцияларын заңдарға сәйкес барлық адалдықпен, құзыретті және тиімді орындайды деп есептейді. Конвенцияның бірінші бабына сәйкес, осы конвенцияның мақсаты барлық мүгедектердің адам құқықтары мен негізгі бостандықтарын толық және тең жүзеге асыруын көтермелеу, қорғау және қамтамасыз ету.
сондай-ақ оларға тән қадір қасиетті құрметтеуді көтермелеу болып табылады. Конвенцияның 4-ші бабына сәйкес қатысушы мемлекеттер мүгедектігі белгісі бойынша қандай да болмасын кемтігісіз барлық мүгедектердің адам құқықтары мен негізгі бостандықтардың толық іске асыруын қамтамасыз етуге және көтермелеуге міндеттенеді. Осы мақсатта қатысушы мемлекеттер осы конвенцияда танылатын құқықтарды жүзеге асыру үшін барлық тиісті заңнамалық, әкімшілік және өзге де шараларды қабылдауға, барлық стратегиялар мен бағдарламаларды мүгедектердің адам құқықтарын қорғау мен көтермелеуді ескеру, кез келген адам, ұйым немесе жеке кәсіпорын тарапынан мүгедектік белгісі бойынша кемсітушілікті жою үшін барлық тиіс шараларды қабылдауға, мүгедектің нақты қажеттілігіне сай келу мүмкіндігінше аз бейімделуді және ең аз шығындарды талап ететін әмбебап дизайн тауарларын, қызметтерін, жабдықтары мен объектілерін осы конвенцияның 2-ші бабында айқындалатын зерттеу және конструкторлық әзірлеуді жүргізуге немесе көтермелеуге, олардың болуы мен пайдалануына ықпал етуге, сондай-ақ стандарттар мен басшылық жасау кезінде әмбебап дизайн идеясын ілгерілтуге бағдарлар. Зерттеу және конструкторлық әзірлеулерді жүргізе немесе көтермелеуге, сондай-ақ ақпараттық коммуникациялық технологиялар